Екібастұз әкімінің орынбасары Ерлан Мырзабеков бастаған ақпараттық топ Нұр Отан партиясының Екібастұз кеңсесінде шағын және орта бизнес өкілдерімен кездесті. Топ құрамында сонымен қатар Екібастұздық көмірішілердің кәсіподақ ұйымының аумақтық комитетінің басшысы Николай Попов, жұмыспен қамту және әлеуметтік мәселелер бөлімінің басшысы Алтыншаш Әбенова, бірінші лицей мектебінің директоры Гүлжан Әбішева болды. Ерлан Батырбекұлы Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік деп аталған елбасының жолдауында көрсетілген басымдықтарға тоқтай отырды. Оның екінші басымдығы бизнес ортаны түбегейлі жақсарту және кеңейту деп аталып, онда елдің ішкі жалпы өніміндегі шағын және орта бизнестің үлесі 2050 жылға қарай кем дегенде 50% болуын қамтамасыз ету керек делінген. Президент поручил разработать детальные планы по улучшению условий для ведения бизнеса. Аймақтарда бизнесті одан әрі қарқынды дамыту жөнінде президенттің арнайы тапсырмасы берілді. Сонымен қатар мемлекеттік кәсіпорындарды жекешелендіру үрдісін жеделдету керек деп айтылды. Кәсіпкерлікті дамыту үшін мемлекеттік жекеменшіктік әріптестікті іске асыруда жүктелді. Соның шеңберінде біздің қаламызда 4 жоба бекітілді. Соған қатысуға барлықтарыңызды шақырамын. Ерлан Батырбекұлы сонымен қатар нұрлы жер бағдарламасына түсінік берді. Ол негізінен жекеменшік үй салам деушілерге арналған. Бүгінгі таңда мемлекет бір үлгідегі үйлерді де салып бермекші және ол түрлі несиелік жолдар арқылы жерге баспанаға кезекте тұрғандарға беріледі деп күтілуде. Облыстық мәслихат депутаты Гүлжан Әбішева ұстаз ретінде бүгінгі күні балаларды өз өзіне қол жұмсауға әкеліп соқтырып жатқан көк кит желілі ойындарынан сақтандыру қажеттігін атап өтті. Ол желіні басқарып отырғандар жақсы психологтар. Өз орталарына жылдан балаларды тартып, түрлі тапсырмаларын орындатуды. Әзірге Қазақстанда жоқ. Дегенмен біз оған жол бермеуіміз керек. Ресейдің өзінде ондай қайғылы оқиғалар тіркеліп жатыр. Әрбір үйде қазір компьютер бар. Оны қазір барлығына көрінетін жерге қоюымыз керек. Баланың бөлмесіне емес, есікті жауып алып отыра беретіндей. Сондықтан баланың ғаламтордағы парақшаларын бақылауға тырысыңыздар. Онымен әңгімелесіңіздер. Елбасы өзінің жолдауында үш тілді оқуға кезең-кезеңмен көшу мәселесі бойынша ұсыныстар әзірлесін деп тапсырма бере отыра, қазақ тілінің басымдығы сақталады деп атап өткен еді. Предметное преподавание это будет только в 10 классе, 10-11 классе. Пәндерді ағылшын тілінде оқыту 10 мен 11-ші сыныптарда енгізіледі. Және баланың өзі ағылшын тілінде білім алғысы келетін екі пәнді өзі таңдайды. Сонымен қатар мемлекет басшысы бұл мәселені тиянақты ойланып, ақылмен шешу қажеттігін атап өтті. Тиісті ұсыныстар әзірлеңдер деп тапсырмада берген еді. Осыған орай бұл жобаны іске асыруда бала мен ата-ананың пікірлері де ескеріледі деп ойлаймыз.